Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз кебатуланың қабырғасын ұстауы нәсіп етсін. Ал ендеше бастадым. Шығыс Қазақстанда болып жатқан табиғи өрттер сөндірілді. Орманшылардың, өрт сөндірушілердің және де жергілікті атқарушы органдардың бірлескен күш-жігерінің арқасында Ұлан ауданындағы Приморск орманшылығында және де Глубокий ауданындағы Комсомол орманшылығында құрғақ өсімдіктер жануы тоқтатылды. 26 маусымнан бастап Ұлан ауданында жалпы ауданы 5 гектар болатын өртпен күресіп, 27 маусым сағат 11:00-ден бастап Өскемен қаласының шетінде өртпен алысып, жалпы ауданы 14,2 гектар өрт сөндірілді деп жазды ТЖМ. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау саламатта болыңыздар.